Толымбек Әбдірайым екеу. Әсия аяқ астынан ауырды. Суық тиген шығар, жақсылап терлесем жазылып кетермін деп онша елеген жоқ. Кешкі шайды қою өтіп, сары май қосып, ыстықтай ішті де тас бүркеніп жата қалған. Таңертең бірақ білді. Аяқ-қолдары дірілдеп, өне бойы бір ысып, бір суынып әкетіп барады. Екі баласымен кәрі шешесі ауылға кеткен болатын. Әзер тұрып көрші үйден телефон шалып жедел жәрдем шақыртты. Міне, 4 күннен бері ауруханада. Ауруын асқындырып ала жаздапты. Толық сауығып шығу үшін кемінде бір ай емделуі тиіс. Бастапқы 2-3 күнде ыстығы қайтпай төсектен тұра алмады. Кеше ғана басын көтерді, палатада 5 әйел. Бәрі өз аяғымен тұрып жүр. Олар күн ұзақ теледидар көріп, кітап оқып уақыт өткізеді. Шеткі төсектегі сұңғақ бойы жас келіншек әлденеше халат ауыстырады күніне. Сылқым, кербез, тәкаппар. Тақ бір театрға баратындай сәнденіп, қасы көзін сүрмелеп, бетіне опа далап жағып, әбігер болып жатқаны әйтеуір. Дос-жаран, туған-туыстар мұндай көп болар ма? Біреуінің әкелген тамағын тауыспай жатып, екіншісі келеді. Не дәулетті жердің келіні, не ерке тотай әйел деп ойлады сәнқой келіншек туралы. Көңілі жұқарып сырқаттанып жатқан адамның сырттан біреуді тосатыны рас. Көршілері бұның ауруханаға түскенін біледі. Қарсы пәтердегі Қапияның үйі ішімен жақсы араласушы еді. Келіп кетуге болады ғой, ауырмай бақ деңіз адам баласына. Әлібаева кім? Палатаға енген Медбибінің дауысы ойын бөліп жіберді. Мен, сізге бір жігіт келіп. Әсия сенер-сенбесін білмей таңқала орнынан тұрды да астыңғы қабаттағы сырқаттармен кездесетін бөлмеге келе жатып, кім болды екен? Әлде Қапияның күйеуі ме деп ойлады. Келген Құрман екен, қолында 3 тал гүл. Іс сапардан оралып едім, ауруханада жатқаныңды естіп. Мен жол жүрерде сап-сау жүгіріп жүр едің, қалайша дейді, таңғалып. Бәрі де аяқ астынан екен. Оның рас, ауру да, ажал да қас-қағым сәттік дүние көрінеді. Жә, сонымен денсаулығың қалай? Әсия аудандық газетте машинка басушы болып істейтін. Негізгі газет орыс тілінде шығады. Қазақшасы аударма. Қазақ редакциясында 6 адам ғана еңбек етеді. Ал Құрманның жұмысқа тұрғанына жылдан асқан. Әсия сөкпе, ештеңе әкеле алмадым. Ой, әуре болма, өзің болсаң жалғыз әрі пәтердесің. Сонда да құрғыр келу ыңғайсыз. Ыңғайсызданатын несі бар? Гүлден артық сыйлық бола ма? Өзінің иісі қандай? Келіншек құшырлана иіскеді гүлдерді. Жүйесі босап, сонау артта қалған жастық жылдарын, қызғалдақтай қызықты күндерін еске түсірді мынау гүлдер. Алғысым шексіз Құрман, рахмет. Өзің келгенің де қуаныш маған. Онда былай болсын, деді Құрман ойланып. Әдеби кітаптар әкеліп тұрамын. Мұның жөн, сау бол. Орта бойлы қара торы жігіт ұзап көшедегі көп елге қосылып кеткенше, жүрегі лүпілдей көзбен ұзатып салған Әсияның көңілі аспандап, қолындағы гүлдерді мейірлене иіскеп палатаға келді. Құмыраға су құйып гүлдерді салып қойды. Қасы көзі қилған аққұба келіншектің қаяу тартқан көңілін көбелек қанаттандырып жібергенде еді Құрманның келуі. Тұрмысқа ерте шықты Әсия. Күйеуі Гакку артық сөзге жоқ орнықты жігіт еді. Ың-шыңсыз тату тұрды. 2 перзент сүйді. Аудандық автоинспекцияда қызмет істеген Гакку жылға толмай жатып қаланың қақ ортасынан 2 бөлмелі пәтер алды. Жаңа қоныстарына қажетті мебельдер де оп-оңай табыла кетті. Осылайша тірліктері өз ауанымен түзу келе жатқан. Оқыстан болған жол апатынан күйеуі қайтып, 23 жастағы келіншек жесір 2 бала жетім қалды. Ақырды жылады, алайда өзекті жанның тіршілік етуі, 2 баланы өсіру өзінің мойнына жүктелгенін сезіп, талқы тағдырға мойын ұсынды. Көнбегенде қайда барады? Жетісі өткенше үйден келімді-кетімді кісілер үзілмей, дабыр-дұбыр басылмай, ештеңені аңғармағанды. Алыс жақын маңайдан келген туыстары тарқағанда білді жалғыздықты. Кішкентай 2 ұл әкелерін сұрап, қыңқылдап мазаны алады. Қандай жауап берерін білмеген Әсия, әкелерінің сонау алыс шақырға оқуға, білім алуға кеткен, кейін бірнеше жылдан соң оралатынын, оған дейін өздерді үлкейетін айтып алдарқатады. Өтірікті шындай етіп қиыстырып айтқаны өзі де қатты өкініп, көзінің жасын сығып алатын оңашада. Бұлайша өмір сүру ауыр тиген соң үлкен ағасының қолындағы кәрі анасын көшіріп әкелді. Гаккудың қайтқанына 6 жыл. Айдын 2-де толқын 1-де оқиды. Өтіп бара жатқан уақыт ай.
6 жыл аз уақыт емес, әсіресе жас келіншек үшін. Түні бойы аунап денесі кеуіп жанып, аласұрып шығады кейде. Күйеуімен тұрған шуақты қас қағым шақтарын еске түсіріп, дөңбекшіп өртене дайын. Ұйқысы да шала болып, қайдағы жайдағы түс көріп мазасы қашады. Бұл қиындықтан құтылудың жолын біледі Әсия. Алайда екі баласын жанын кім түсінер? Бай табылғанымен балаларына әке болуға лайық, мейірімді кісі қайда? Жас келіншектің күйеуге тию туралы жиі ойлайтын күндерінде қызметке тұрды Құрман. Орта бойлы, иман жүзді, қара торы жігіт. Аузы ашылса жүрегі көрінетін ақ жарқын, адал жан сияқты. Ұжымға жаңадан келдім деп жасқаншақтап жалтақтамайды. Өзінің шынтағынан оң қолы жоқ, протезге еді. Ата-аналарынан жастай жетім қалған 3 баланың үлкені болғандықтан 8 класты бітірген жылы комбайншыға көмекші болып жүргенде жатқаға қолын алғызып та аңдамайды. Айтуына қарағанда Құрманның туған жері Өзбекстанның Жизақ облысында бүгінге дейін қалың мал төлеу қалмаған. Сырттай оқып университетті тамамдаған жігіт 4 жыл бұрын келіншек алып, хал қадірінше той жасап, қалың мал жартысын ғана төлепті. Қытымыр ата-ене күйеу балаларынан қалған ақшаны қайта-қайта сұрап мазасын ала береді. Жігіт қайтара алмай қатты қиналады. Ақыры құдалар жағы кеңесе келе қыздарын алып кетеді. Әр адамның өз мұңы бар. Құрманды аяп жаны ашыды Әсияның. Екеуі ылғи жұмыс соңында қалып әңгімелесіп, сырласып бірге қайтатын үйге. Көп ұзамай қонаққа шақырып, анасымен таныстырды. Жібі түзу бала екен деді шешесі. Құрман кеткен соң Әсияға қатты әсер етті бұл сөз. Жігітке деген ынта ықыласы арта түсті. Ауруханада жатқанына 24 күн болыпты. Шүкір, қазір жақсы. Анасы мен екі ұлы да елден келген. Күн құрғатпай қатынайды. Құрман да күн арай жетіп келіп тұрғаны. Әдеби кітаптарды үйіп тастады. Айтатын жаңалықтар мен әңгімелері де таусылар емес. Өзі көңілді, Әсия да бауыр басып қалғандай. Елегізіп жолын тосады кешіксе. Бүгін де келді Құрман. Бірақ жалғыз емес, екеу. Қасында ақсары өңді бейтаныс әйел. Құрман оны Әсиямен таныстырды. Келіншегі екен. Жақында бір жолата көшіп келмекші. Ұлдары ауылда қалыпты. Түрлеріне қуаныш лебі білінеді. Екеуі де көңілді. Әсіресе Құрман. Бұнымен қимай қоштасып, жылдам жазылып шығуына тілек білдірді. Ерлі-зайыптылар көше бұрылысынан көрінбей ұзап кеткенше қаққан қазықтай тұрып қалыпты Әсия. Күз еді. Сарғыш жапырақтары селдіреген ағаштарға қарап, жел тұрғанын байқады да кері бұрылып алға озған. Жасқа шыланған жанарының алдында жүздері бал-бұл жанған